Ақтөбеде негізгі саяси құрылымдық өзгерістерді қамтитын конституциялық түзетулер пакетіне дауыс беру жалғасуда. Дауыс беру бюллетенінде екі ғана жауап беру ұяшығы бар. Халық жақтаймын немесе қарсымын деп дауыс бере алады. Бүгінгі референдумда әрбір дауыс маңызды. Сайлаушылар жаңа Қазақстанның дәуірі референдумнан басталады дейді. Конституцияға енгізілген өзгерістердің негізгі бөлігі суперпрезиденттік басқару түрінен күшті парламенті бар президенттік республикаға түпкілікті көшуге бағытталған. Түзетулердің маңызды блогы адам құқықтары саласына қатысты, яғни конституциялық сотты құру, адам құқықтары жөніндегі уәкіл мәртебесін конституциялық деңгейде бекіту, өлім жазасына толық тыйым салу. Мемлекет басшы өздерің көріп отырсыздар, осы өзгерістердің бәрін де өзінен бастап отыр. Көптеген өзінің мына билік жағына мүмкіншіліктеріне шектеу қойып, мына парламентке, жалпы халыққа өзінің толық билігін жүзеге асыруға мүмкіншілік туғыздырып отыр. Соның бәрі де менің ойымша біздің мемлекетіміздің болашағына үлкен қарқынды қадам деп түсінеміз. Сайлаушылар тізімін Telegram қосымшасы арқылы, байланыс орталықтар арқылы немесе онлайн іздеу қызметі орналасқан облыс әкімдігінің сайтынан нақтылауға болады. Жалпы облыста бүгінгі таңда 531 комиссия жұмыс істейді. Оның 14-ті аумақтық және 517-сі учаскелік комиссия. Қала тұрғындары тіркеуде тұрған мекенжайлары бойынша орналасқан учаскелерге келіп дауыс беруде. На референдум решила прийти. Бүгінгі референдум қоғам үшін маңызы бар шара. Барлық жан жаңашылдықты күтеді, өзгерістерді қалайды. Елдің болашағы жарқын болып, халықтың тұрмыс тіршілігі жақсарғанын қалаймын. Сол үшін де бүгін өз даусымды беруге келдім. Естеріңізге салайық, дауыс беру кешкі сағат 20:00-ге дейін жалғасатын болады. Ернұр Үзімов, Жомарт Құдайбергенов, Мержан Қажгереев, ТДК Екатеринбург телеарнасы, Ақтөбеден.